Еліміздің барлық өңірінен жиналған көркем гимнастар үшін Шымкенттегі жарыс өте жауапты. Себебі бәсеке нәтижесінде ендігі жылғы ел құрамасы жасақталады. Бәйгеде бақ сынау үшін барлығы 300-ге жуық спортшы бас қосты. Гимнастар жекелей және топтық сында өнер көрсетеді. Мен жаттығудың екі түрінен сынға түстім. Скакалкада сәтті өнер көрсетіп бастаған едім, соңында қателіктермен аяқтадым. Өзімнің көңілімнен шыққан жоқ. Доп жаттығуында барлығын жақсы бастаған едім, алайда соңында асығып бағдарламаны ойдағыдай аяқтай алмадым. Жастар және ересектер арасындағы жарыста Шымкенттің намысын еліміздің алдыңғы қатардағы спортшылар қорғамақ. Әлина Әділханова мен Роза Битова бастаған топ жарыстың бірінші күнін сәтті аяқтады. Федерация басшылығының айтуынша, жерлестеріміз алтыннан дәмелі. Бұл жарыса қатысушылар еліміздің барлық аймағынан келді. Себебі спортшылар үшін өте жауапты жарыс, және олардың ақтық бәсекеге қатысуы міндет. Өткені жарыс нәтижесі бойынша ел құрамасы анықталады. Алдағы 2020 жыл спортшылар үшін жауапты. Себебі бірқатар атлеттер әлі күнге дейін олимпиадаға жолдама ала алмай жүр. Олардың ендігі үміті келесі жылы өтетін Азия чемпионаты. Бұған дейін олимпиада лицензиясынан қағылған көркем гимнастар енді мамыр айында ғана жолдама алуға мүмкіндігі бар. Назерке Кубасова, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.